Ұлттар татулығы мен бірлігін жаңа деңгейге көтеріп, ұлыстар достығын нығайта түсетін ерекше мейрамда Жамбыл облысының халқы да айрықша атап өтті. Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күнімен тұспа-тұс келген мереке ондаған ұлт пен ұлыстың басын қосты. Жергілікті өзге ұлт өкілдері қазақ халқына алғыс білдіріп, ризашылықтарын жеткізді. Жақсылық болсын, тыныштық болсын айналайын. Бәрі де елде тыныш болсын, береке берсін, алла болса. Жауһар Мұстафаеваның отбасы қазақ жеріне 37 жыл қоныс аударылған. Сол кезеңде ол небәрі 4 жаста болса да, жат елдегі жұрттың көрсеткен мейірімі әлі күнге көз алдында. Қазір қария 28 немере, 14 шөбере, 3 шөпшек көріп отыр. Бүгінгі барым да, нарым да қазақ халқының кеңдігінің арқасы дейді ол. Біздің мына байқадым сапқыз дейді біздің мынаққа. Сұраққа апарды. Қазақ ағаңдар бәрі сыйлады бізді. Бір-бір тамдарын босатып бізді орналастырды. Үйінде осын нанды табаға пісірсе, мектептен шықсақ, бізге мынандай күлше істеп, мына жерімізге шеше сәкіп береді маған. Күнін көріндірдік. Оның бәрін көрдік балам. Бірінші Наурыз күні әр ұлт алғысын әртүрлі білдіреді. Бірі шаңырағында дастархан жаяды, ал енді бірі дәл осы күні туған туыстарын жинап, ата бабаларынан естіген естеліктерімен бөлісіп, кейінгі ұрпаққа жеткізуді әдетке айналдырған. Қазақ еліне алғыс айту керек, себебі олар біздің ата бабамызды көшіріп алған кезде олар бізге қатты көмек берген. Күштеп қоныстандыру, сталиндік репрессия тың игеру кезінде қазақ жеріне талай ұлт қоныс аударды. Тағдырдан теперіш көрген осы ұлыстар туралы бар мәлімет бүгінде қорда сақтаулы тұр. 1956 жылы 20 майда біздің Жамбыл облысына 32438 қоныс аударушылар болған. Олардың ішінде шешендер бар, ингуштар бар, Грузиядан келген әзербайжандар мен курдтар бар. Құжаттардың ішінде жаңағы жоспар бар. Үй салатын адамдардың әрқайсының қыштан салатыны, саманнан салатыны түгел жазылған. Ол жерде олардың тұрмыс тіршілігінің шешілгендігін көресің. Облыстық архивте түрлі тарихи себептермен қазақ топырағына табан тіреген этностар туралы жазылған 15 қор сақталған. Онда қоныс аударушылардың келгенінен бастап, олардың еңбекке қабылдануы, тұрмыс тіршілігі жайында жазылған анықтамалар мен мәліметтер анық көрсетілген. Тіпті дерек көздерінде олардың кейбіреуіне отанына қайтуға қайта мүмкіндік берілген, бірақ олардың қазаққа сіңіп кеткені соншалық, кейбіреуі елдеріне қайтудан бас тартқандары да бар екен. Мәселен, Жамбыл облыстық Қазақстан Компартиясының 877-ші ісінде ұлты шешен Дауырбеков Хаджибекир деген азамат былай деп жазыпты. Сейчас я ехать никуда не собираюсь, так как я здесь имею собственный дом и хозяйство, деп түсінік хат жазып берген. Тарих қойнауында қалған патша империясы Қазақстанға көп этносты халықты мұра етті. Бүгінде елімізде тұрып жатқан 140-қа жуық ұлттың 80-нен астамы әулета жерінде тұрады. Олар мерекеде көрме ұйымдастырып, арнайы тақтаға тілек жазып қалдырды. Көкке көгершін ұшырып, ұлттық өнерлерін көрсетті. Әр этнос өкілінің өмірлік өз тарихы бар. Сондықтан олар 1 Наурыздың алғыс айту күні болып аталуын тек ризашылық күн емес, тарихтан сыр шертетін тағылымды мереке деп қабылдайды. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.